қоғам мүддесін көздейтін бизнес. Күнделікті өмірімізді жеңілдететін технологиялар. Бағдарламамыздың әр шығарылымында біз сіздерді әлеуметтік жауапкершілігі жоғары, табиғатқа қамқорлықпен қарап, жаңа өнер табыстар негізінде болашаққа бағдар алған жерлестерімізбен таныстырамыз. The World of Startups. Бұл заманауи хай-тек жаңалықтар мен оларды қазіргі өмірімізге бейімдеу жайлы бағдарлама. Болашақтың көлік жүйесі. Іс-шараларды автоматтандыратын платформа. Ақылды жанар жағармай станциясы. Цифрландыру біздің өміріміздің түрлі бағыттарын бір-бірімен байланыстырады. Бұл әсіресе көлік саласында байқалады. Қазіргі таңда жүргізушісі және электр қуатымен жүретін көліктер көбеюде. Қалалардың инфрақұрылымы дами түсуде. Астана экономикалық форумының ғалымдары мен урбанистері Алматы қаласындағы 2.0 жолдардың қандай болатындығын болжады. Бұл тұста ағаштың құлауы, асфальттың зақымдануы мен жүргізушілердің өздерін қалай ұстайтындықтары маңызды. Интеллектуалды көлік жүйесін құруға арналған заманауи жұмыстардың 100% жүйенің осындай жайттарға тиімді бейімделуіне жағдай жасау. Осы бағыт бойынша ресейлік мамандардың тәжірибесі ескеріліп отыр. Олар жолдардағы жағдайды талдау үшін дрондарды қолданады. Жолдардағы ақпаратты жинау үшін дрон жіберіледі. Өйткені жаяу жүру үшін өте ұзақ қашықтық, ал көлікпен шыққанда кептеліске тап болуға болады. Дрон болса, еш нәрсеге қарамастан бұл жұмысты өте тез атқарады. Алайда дроннан алынған ақпаратты талдауға тура келеді. Өйткені оның базадағы ақпаратпен қаншалықты сай келетіндігін тексеру керек. Болашақ инфрақұрылымын жасаудағы тағы бір маңызды қадам автобус парктерінің электр қуатына көшірілуі. Былтыр елде квазар, тұңғыш экологиялық таза жолаушылар көлігі жиналды. Қазақстандық электробустың құны еуропалық дизельді көліктен 12,5 миллион теңгеге артық. Алайда еуропалық көлікті қолданып жөндеу әлде қайда қымбат болмақ. Көліктің белгіленген бағыт бойынша қозғалысының бәрі бірыңғай орталықтан бақыланады. Мәселен, жылдамдық мөлшері сағатына 40 немесе 60 шақырым болып белгіленуі мүмкін. Мұндай жағдайда жүргізуші автобусты қаншалықты қатты жүргізбек болса да, анықталған жол учаскелерінде автобустың жылдамдығы белгіленген мөлшерден аспайды. Бұдан бөлек ол оңға немесе солға жүре алмайды, тек белгіленген бағытпен қозғалады. Ақылды жолдар салудағы тағы бір талап инвестицияның ашықтығы. Бұл істе міндетті түрде электронды төлемдер қолданылуы тиіс. Оңай картасының енгізілуімен Алматы қаласындағы жол жүру ақысын ұялы телефон балансы арқылы төлем жасау осыған үлгі бола алады. Бұл шаралардың нәтижесінде 5 ай ішінде қаладағы жолаушылар тасымалы күрт ұлғайып 47 миллион сапарға жетті. Егер сәйкес мерзімді алар болсақ, ақшалай көлемде 3-4 миллиард теңге табыс түсті. Бұл бұған дейін қолма-қол төленген қаражат ашық түрде бюджетке келе бастады деген сөз. Олардан салық түсімдері алынады. Бұл қандай бағытқа жұмсау керектігіне қатысты инвестициялық шешімдер қабылданады. Астана экономикалық форумына қатысушылар көшелер, ғимараттар мен жол қиылыстары бірыңғай платформаға біріктірілуі керек деген ойда. Кейін жүйе түрлі жайттарды анықтауға бейімделеді. Оларды алдын ала болжай бастайды. Larix венчурлік қоры австралиялық Car Next Door платформасына 750 мың ақыш долларын инвестициялады. Бұл платформа тіркелген қолданушыларға жеке көлікті жалға алуға мүмкіндік береді. Соңғы 1,5 жылда сервисті пайдаланушылар саны 1,5 есеге артып 80 мың адамға жетті, және де 100 мың сапар жасалған. Көлік иелеріне төленген қаражат мөлшері 5 миллион ақыш долларынан асып түсті. Электрокарлар өндіретін америкалық Faraday Future компаниясы 2 миллиард ақыш доллары көлеміндегі қаражат тартты. Evergrande Health Industry Group Гонконгтың инвестициялық қоры Season Smart Limited компаниясының стартапқа инвестиция бағыттау міндеттемесін көзіне алып отыр. 860 миллион доллар көлеміндегі алғашқы транш жүзеге асқан. Алдағы уақытта холдинг келісімшартты аяқтауды жоспарлап отыр. 2019 жылы кәсіпорынға тағы 600 миллион доллар, 2020 жылы тағы дәл осынша қаражат берілмек.
Гарридж. Астана хаб жанындағы 3 айлық акселерациялық бағдарлама осылай аталады. Ол командалардың өз жобаларын дамытуға көмектеседі. Тәжірибелі менторлар, құрастырушылар, маркетологтар мен дизайнерлер мен стартапшылар арасында байланыс орнатады. Сондай қатысушыларға экспо аумағында офис ұсынылады. Гарридждің алғашқы ақтық санына 23 стартап енген. Олардың авторлары өз идеяларын демо-дей барысында таныстырды. Это облачное решение по автоматизации всех бизнесов. Бұл ивент индустрия саласындағы барлық бизнес-процесстерді автоматтандыруға арналған бұлттық шешім. Яғни біз сатудың толық циклын ұсынамыз. Кассадағы онлайн режиміндегі сатылым жүзеге асырылады. Бұдан бөлек біздің платформа сайт терминалсында бірыңғай жүйеде сатуға мүмкіндік береді. Бізде кассаның интерфейсі қарастырылған. Потому что у нас предусмотрен интерфейс кассира. Қазақстан үшін бұл ерекше софт, өйткені ол билеттерді сату үшін бір жүйеге келтіреді. Авторлардың айтуынша, өнімнің басты құндылығы ұйымдастырушының табысын сақтап ұлғайтатындығында. Сондай ақ маркетингтік бюджет оңтайландырылып, қызмет көрсету деңгейі жақсарады. Нашего сервиса мы начали обрабатывать все бизнес-процессы. Қызмет іске қосылғалы біз ұйымдастырушылармен бизнес-процесстерді жүзеге асыра бастадық. Мәселен, бұл концерттер, тренингтер мен спорттық шаралар болуы мүмкін. Біздің платформа кез келген ұйымдастырушылармен жұмыс істей алатын болғандықтан, барлық сауалдарға жауап бере алатындай бизнес-процесстерді қарастыруды жөн көрдік. Әрбір тапсырушының талабына сай болуымыз керек. Вопросы каждого из организаторов, которые будут в дальнейшем на нашем пути. Сервистің негізі Linux негізінде жасалған. Сондай ол NetFramework технологиясына негізделген. Мұндай байланыс жүйенің барынша қорғалуына жағдай жасайды. Оның жұмысын жеделдетіп, серверлерге түсетін жүктемені азайтады. Қызметті жасау кезінде біз оның қарапайымдылығына мән бердік. 2-3 қадам жасау арқылы пайдаланушы өзінің іс-шарасын құрып, билет сатылымын жүзеге асыра алады. Бірінші қадамда қолданушы шара жайлы мәлімет толтырады, екіншісінде бағасы туралы ақпарат болады. Ал үшінші қадам сол ақпаратты жариялау. Ол біздің жүйе арқылы түрлі әлеуметтік желілер мен сайттарға да жіберілетін болады. Есепті талдау функционалы сатудың қандай жолы әлдеқайда көбірек табыс әкелетіндігін анықтауға мүмкіндік береді. Мұнымен қоса билетті бәрінен көп сатқан еңбекқор қызметкерлер жайлы ақпарат болады. У нас есть процент комиссии, который мы удерживаем. Этот процент составляет до 3%. То есть, на самом деле... Біз комиссиядан ұстап қалатын сома бар. Ол 3%-ден аспауы тиіс. Қазақстан аумағында бұл билет операторлары және ұқсас жүйелермен салыстырғанда ең аз комиссия болып саналады. Оның үстіне біз жүйені орнатқандары үшін бастапқы төлем алмаймыз. Функционал бойынша ауқымды софт қарастырылған. Бізде қазір түрлі қымбат шешімдер қолданылады. Мы сейчас, в принципе, сравнимы с коробочными дорогими решениями. Акселерацияның тек алғашқы аптасында Гарриджда стартапшылар алғашқы клиенттерін тапты. Қазір жұмыс қызу жүріп жатыр. Алдағы 3 айда KPI 100 іс-шара деп жоспарланған болатын. Бұл межені мейлінше оңай жүзеге асырды. Енді авторлар платформаны бүге-шігесіне дейін зерттеп, оны әрбір қазақстандық ұйымдастырушы үшін қолжетімді етпек. Ярослав Акулич, инвестициялық консалтингтік компаниялар тобының негізін қалаушы, басқару мен бизнесті дамыту жөніндегі сарапшы. Қыруар уақытыңызды үнемдеудің тағы бір тәсілі адамдар мен мейрамханаларда түскі ас кезінде кездесуді доғару. Өйткені олардың 5-еуінің 4-еуі міндетті түрде кездесуге кешігіп келеді. Қатаң менеджмент. Дэн Кеннеди. Бұл кітаптың басты ерекшелігі ретінде оның өте қарапайым тілмен жазылғандығын айтар едім. Дэн Кеннеди уақытты қалай басқару керектігі жайлы бәрін тиянақты әрі түсінікті етіп жеткізеді. Цифрландыру дәуірінде біз әлеуметтік желілердегі мессенджерлер түрлі чаттар мен топтарға көп уақыт бөлеміз. Алайда осымен жүріп, біз басты нәрсені, яғни кәсіпкерлігімізді одан әрі дамытуды ұмытып кетеміз. Қажетсіз конференциялар мен кездесулер тек уақытымызды зая кетіреді. Біздің әңгімеміз қай жерден басталса, дәл сол жерден аяқталады. Демек, біз көп жағдайда жұмыс істеудің орнына бос әңгімеге көшеміз. Яғни, бұдан пайда шамалы. Кәсіпкер өз уақытын қадағалай білуі керек. Алайда түрлі жоспарлаулар мен жобаны басқару бағдарламаларына әуес болмаған жөн. Біреулер қарапайым қағаздарды қолданады, енді бірі қойын дәптер мен жобаларды басқаруға арналған софттарды пайдаланады. Бәріне бірдей ортақ ереже жоқ, әрі жағдай жекелей қарастырылады, әркім өзіне ыңғайлы жолды таңдайды.
Бұрындары істерімді жоспарлау үшін маған қарапайым блокнот жеткілікті болады. Алайда командамыз ұлғайған сайын бұл тәсілмен жұмыс істеу ыңғайсыз бола бастады. Сондықтан біз өз компаниямызда түрлі ақпараттық жүйелерді енгізе бастадық. Мұның арқасында кездесулер саны азайып, жұмысымыздың тиімділігі артты. Біз екі аптада бір реттен артық кездеспейміз. Бұл әрине еңбек ресурстарын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Нәтижеде жоғары. Мен барлық әріптестеріме, бизнес-серіктестеріме осы кітапты оқуға кеңес берер едім, өйткені олар өз уақыттары мен қарамағындағы қызметкерлерінің уақыттарын басқарулары керек. Өйткені компанияның қаншалықты тиімді жұмыс істейтіндігі қызметкерлерге байланысты. Қазақстанда 5000-нан астам жанар-жағармай станциясы бар. Олардың 1000-ға жуығы нарықтағы ірі компанияларға тиесілі, ал қалғандары шағын өңірлік желілер. Алайда бұл компаниялардың дені өз клиенттерін білмейді. Клиенттердің қаншалықты жиі келіп, қандай маркалы бензин құятындықтарынан да бейхабар. Бұл сауалдарға ақылды жанар-жағармай станциясы қызметі жауап бермек. Қарағанды қаласындағы екі желімен жұмыс істейміз. Бұдан бөлек Алматы және Астана қалаларындағы станциялармен бірлесе жұмыс істемекпіз. Қазіргі таңда бізде 4000-нан астам қолданушы бар. Соңғы 3 айда жүйе арқылы 3000-ға жуық транзакция жүзеге асырылды. Платформаның софтверлік тұсы екі бөліктен тұрады. Алғашқысы көлік иелеріне арналған тегін мобильдік қосымша. Ол барынша қарапайым және түсінікті етіп жасалған. Бағдарламаның интерфейсін балалар да емін еркін түсіне алады, дейді құрастырушылар. Для водителя мобильное приложение в первую очередь. Мобильдік қосымша жүргізушіге көліктен шықпай-ақ төлем жасауға мүмкіндік береді. Екіншіден жанар-жағармай станцияларынан түрлі жеңілдіктер ұсынылады. Біздің сервисте де жеңілдіктер қарастырылған, яғни жүргізуші бензинді арзанырақ сатып алатын болады. Бензин дешевле. Бұған қоса платформаға жанар-жағармай бекеттерінің навигациясы енгізілген. Ол қазақстандық станциялардың ауқымды базасын ұсынады. Мұнда тапсырыстарды бақылап, сатылым бойынша есеп алуға болады. Темір тұлпар иесінің бензинге қанша қаражат жұмсағаны да көрсетіледі. Бұл бюджетті мейлінше тиімді жоспарлауға жағдай жасайды. Заправки в своих личных кабинетах видят в целом продажи по... Біздің серіктестеріміз өздерінің жеке кабинеттерінде жанар-жағармай станцияларындағы сатылым көрсеткішін бақылай алады. Сондай-ақ әр станция бойынша да есеп алуға болады. Түрлі акцияларға байланысты сату көрсеткішінің қалай өзгергендігін де көреді. Бұл жақсы маркетингтік құрал ретінде жұмыс істемек. Жылдың әр мезгілінде жеңілдіктер жасауға болады. Маркетинговый инструмент проводить различные скидки на различные заправки в разное время. Транзакциялық комиссиялар арқылы жобадан табыс алуға болады. Оның көлемі 0,15-ден 1,5%-ға дейін. Бұл қаражат тек серіктестерден алынады. Сондықтан сервис жүргізушілерден қосымша қаражат жұмсауды талап етпейді. Мы сейчас работаем над внедрением. Біз қазір жасанды интеллектіні енгізу бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Ол жанар-жағармай станция клиенттеріне талдау жасауға мүмкіндік береді. Оларға ең тиімді ұсыныстарды көрсетеді. Қай жерде жеңілдіктер мен акциялардың өтіп жатқандығы жайлы хабардар етеді. Бұл нейрондық желілер негізінде машиналық талдау жасайды. Машинный анализ на основе нейронных сетей. Алдағы уақытта мобильдік қосымша қызметіне жаңа мүмкіндіктер қосылмақ. Жанармай станцияларына арналған виртуалды талондар мен карталар шығарылатын болады. Сондай-ақ клиенттерге арналған қосымша бағдарламалар әзірленбекші. Стартапшылар алдағы 2 жыл ішінде бұл нарықтың 5%-ын қамтуды жоспарлап отыр. Ай сайын 42 миллион теңге табыс әкелетін 200 мың қолданушы тіркеу көзделуде. Авиата және Тикетон платформаларының негізін қалаушы Алексей Ли Арбуз.кз өнімдері жеткізу сервисін сатып алды. Келісім сомасы жарияланбай отыр, алайда бұл келісімге стартапшылардың өз ақшаларын салғандары белгілі. 2017 жылы оның командасы алаңның бизнес процесі мен функционалын талдаған болатын. Олар жобаның болашағы зор деген шешімге келіп отыр. Күн сайын сервис өнімдері 50 алматылыққа жеткізіледі. 2018 жылдың соңына дейін бұл көлем кем дегенде 20 есеге артады деп болжануда.
Алматылық Ескендір Рахманбердиев пен Әділі Сұраншин Орби Prime көзілдірігін құрастырды. Бұл 360 градус форматында бейне түсірілім жасауға мүмкіндік беретін әлемдегі тұңғыш көзілдірік. Алдын ала сатып алу кезінде бұл гаджетке 350 мың ақш долларына тапсырыс берілді. Осылайша Amazon ірі сауда интернет алаңы өндірістің артуын күтуде. Ол жыл соңына дейін 10 мың данадан астам болмақ. Стартапшылар 25 мың көзілдірік өндіруді жоспарлауда. 2018 жылы 12,5 миллион доллар табыс алмақ. Ал 2019 жылдың соңына дейін 50 миллион долларға 100 мың дана көзілдірік шығарылады.